Тәуелсіздік мерекесіне таяу қалды. Мереке демекші, жалпы 90 мерекенің айы ғой. Оқушылар үшін 90-ның аяқталар айы. Қол созымда жаңа жыл. Үлкендер үшін бұлай жыл бойғы шаруаңды бір қорытындылайтын мерзім. Хош, сонымен 90-ның алтысы. Ел тарихындағы есте қалар, қандай оқиғалар болды? Тоқталып өтейік. 22 жыл бұрын Қазақ КСР министрлер кабинетінің қаулысымен Алматыдағы Ленин атындағы сарай Республика сарайы болып өзгерді. 14 жыл бұрын Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Жапонияға ресми сапармен барды. Император Акихитомен жолығып, екі ел арасындағы қарым-қатынасқа негіз жасалынды. Сапардың басты жетістігі Жапония Қазақстанға көп көлемде инвестиция бөлді. Сондай-ақ күншығыс елінің ондаған трансұлттық компаниялары біздің елде өз өндірістерін ашты. 4 жыл бұрын оңтүстік Қазақстанда Арыс 2 теміржол вокзалы ашылды. 2 жыл бұрын Қазақстан Республикасының мәдениет министрлігі мәдени мұра ақпараттық порталын іске қосты.